Дастархан дайын. Мә, ет нем де пісіп қалыпты. Ойбай, ух ты, мә, күшті болып пісті. Енді барып қазір мамам мен апатайымды оятайын барып. Ух ты, Айжан, Айжан, Айжан! А, не болды, не болды? Тұрсай, тұрсай. Ой, бүгін демалыс қой, ұйықтайық та. Бүгін қыдырайық, сушиға барайық, қыдырайықшы бүгін, шопинг жасап. Ай, жақсы, жуынып алайық. Маманы оят, бар, жүр, оятамыз. Ой, мен барып әжетханаға бара саламын. Мама, мама! Ау, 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 қызым. Мама, кеттік, жүріңіз. Қайда барамыз? Жуынып алыңыз, сосын астыға шай дәмдеп қойдым, соны ішіп алайық. Күшті қылып шай дәмдеп қойдым, тәттілермен жеп алайық. Жақсы, жақсы, қазір барам. Сен бар, бара бер. Қайсы, көрейінші, қызым не жасап қойды екен? Мә, ана тәттілерді қара, күшті, қызым, молодец дейді. Келіңдер, отырып ішейік, кел, отыр, Аяжан, отыр. Мә, Аяжан пысық кәдімгідей. Бай, отыра алмай жатырмын. Мә, мә, ана балықты қара, жаным сол, рахмет. Сендей қызым болмаса осы. Айжан, сен де молодецсің, сен сабағыңды оқып жатсың, күшті. Келіңдер енді, мә, шай ішейік. Аяжан, дәмді ғой. Сенде сестренкаң болғанына қатты қуанамын ше. Посудаларды енді кім жуады? Әрине, мен емес, мен де емес. Ой, и так мен жуамын ғой. Давай, ішіп жеп отырыңдар, главный. Рахмет, жаным қызым мен. Уф, алла, айға күшті қылып пісіресің, қызым, сен ше. Мә, енді мынелерді сықитып жинап таста, жарай ма? Біз так, бүгін шопингке барайық, суши жеуге барайық. Ана сен айтқандай ғой, енді соған барайық бүгін. Білмеймін, бүгін не мейрам екен, бірақ бүгін барайықшы. Шын ба, мама? Ура! Как раз маған киімдер керек болып жүреді. Ура, ура, ура! Мам, қатты қуанып тұрмын ше мен. Мен де, ойбай, мен де, рахмет, күшті. Соны, жақсы, жақсы, давай, сендер міне жерде жинап жіберіңдер, жинастырып, күштетіп жинап жіберіңдер. Сосын мен барып киініп, дайындалып берейін, жарай ма? Сендер барыңдар, жасаңдар, жарай ма? Жарайды, жарайды, мамка, сықитып қоямын. Так, киініп дайын болдың ба, Айжан? Иә, болдым. Қарашы, әдемі да, кеше алған көйлек. Мә, әдемі екен, өзіңе құйып жарасып тұр бар емес па? Рахмет. Мама қайда? Ана жақта киініп жатқан сияқты или киініп болды, қазір қарайыншы. Ну, мам, киініп болыпсың ғой. Иә, қызым, киініп болдым. Енді барып өзің киініп ал, сық етіп, и шығатын боламыз. Анда суши жейміз, рамен жейміз, китайский заттар жейміз, короче, в общем. Мә, шын ба, шын? Қазір күтіңіздер, сіздер бірінші этажда күтіңіздер, мен қазір киініп алайын, иә. Так, ойбай, болдыңыздар ма? Иә, болдық, жүріңдер, кеттік. Ал, ура, кәдімгі қатты қуанып тұрмын. Ура, ой, ура, ура, ура! Очким шешіліп кетті ғой, кешіріңдер, кешіріңдер. Ойбай, так, қайда барамыз, қайда барамыз? Ма, бұл сіз бе? Иә, бұл мен ғой. Не болды сонша таңқалып? Жүріңдер, кеттік. Так, ням ням ням, дәмі күшті да. Ладно, кеттік, басқа жаққа барайық, жүріңдер, кеттік. Уф, давай, давай, киініңдер, жатыңдар. Уж қараңғыда батып қалдым, осы жөнінде жүреміз деп. Барыңдар, киіңдер, жарайды. Уф, шаршап кеттім бүгінгі күнде ше. Бүгін өте қызықты күн болды, иә. Иә, маған бүгінгі күн ұнады. Анамызбен бірге Маған да ұнады. көңіл бөліп анамызға, күшті болды да. Жақсы, енді киініп жатайық. Бүгінгі күн ұнады маған, маған да ұнады. Жақсы ұйықтаймын. Бүгінгі күнде нешеден неше баға бересің, Айжан? 10-нан, конечно, 10. Маған 10-нан шексіз беремін ғой. Мә, мамамен өткізген күндеріміз ай. Папамен қыдырып алған жаль еді. Жақсы, ұйықтайық. Қайырлы түн. Қайырлы түн. Ертең сабақ, соған дайындалдың ба? Иә. Ертең бжб тжблар болады. Жақсы, мен де дайындалдым. Спокойной ночи. Спокойной ночи. Ұйықтайық. Ұйықтайық. О, сәлем, достар, қалайсыздар? Бүгінгі видеоролигім сіздерге ұнады ма? Иә, достар, егер ұнаса, коммент жазып, тіркеліп кетуіңізді ұсынамын. Менің қыздарымның еңбегін бағалай кетіңіздер, оқырмандары. Өткендегі видео бірінші сериясы, соны көріп қойыңыздар. Сіздермен болған біз, Токе Боке.